Армыстар, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізуші Жұлдыз Мерханова. Бүгін біздің студияда қонақта Назарбаев зияткерлік мектебінің ұстазы Жанар Талапбекқызы келіп отыр. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Студия қонағымен бірге біз биылғы жылғы оқу тәртібі жөнінде әңгімелейтін боламыз. Өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Сәлеметсіз бе? Менің есімім Кәрімсакова Жанар Талапбекқызымын. Мен физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің математика пән мұғалімімін. Биылғы жылғы өзгерістер қалай болды? Биылғы жылғы өзгерістер пандемия жағдайына байланысты 1-90-ды оқытылу біздің мектебімізде қашықтықтан оқыту бойынша жүргізіледі деп жоспарлануда. 19-20 тамызда өткізілген дербес бөлім беру ұйымының төрайымы Шамшидинова Күләш Нагатаевнаның айтуы бойынша енді 1-90-ды біздер міндетті түрде қашықтықтан оқыту жағдайында өткізетін боламыз. Сол бойынша енді тамыз мәслихатында көптеген мәселелер қозғалған болатын. Ең бірінші мәселе ретінде оқушылардың жаңа жағдайда жаңаша білім беруді қандай жүйеде жүргізу керектігі жөнінде көптеген екі күн қатарынан мәселелер қозғалған болатын. Соның ең басты мәселесі ретінде енді оқушылардың функционалды сауаттылығын арттыруды жолға қою мақсатында, яғни жүйелі бағдарлы жүзеге асырылу керек деп алдағы қойылып отыр. Енді оқу тәртібінен бөлек жаңа пәндер де енгізіле ма? Келе ма биыл? Биылғы таңда енді жаңа пәндер енгізіледі деп айтылған жоқ. Дегенмен де бұрынғы пәндер сол күйінде қалыпты жағдайда контент сақтала отырып жүргізіледі деп айтылды. Ешқандай өзгерістер жоқ. Дегенмен де оқу уақыты 20 минутқа қысқартылды, өздеріңіз білесіздер. 4-90-дан бастап сол тәртіп бойынша әрмен қарай оқу жанданып жүзеге асады. Енді биыл жаппай оқушыларды компьютермен қамту жүргізіліп жатыр ғой, жалпы өңір бойынша. Сіздерде қалай бұл үрдіс? Біздерде IT мамандары, яғни мектептің барлық структурасы бойынша жұмыс жасап, оқушылардың кураторлар бойынша тізімдері алынды. Сол тізімдер бойынша оқушыларды түгелдей қажеттілік болған жағдайда компьютерлермен және басқа да құрылғылармен қамтамасыз ету алға қойылды. Сонымен қатар тек қана оқушыларды емес, мұғалімдерді де компьютерландыру жөнінде көптеген жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда. Жанар Талапбекқызы, енді өзіңіз білесіз ғой, пандемия наурыз айынан бастап басталды ғой. 4-90-да сіздер біраз нәтиже тәжірибе жинақтап қалған шығарсыздар. Қалай өтті сол кезде оқу? Бізде 16 наурыздан бастап жаппай қашықтықтан оқытуға жаңаша әдіс бойынша жүзеге асырылды. Ол үшін біздің мұғалімдеріміз ең бастысы жаңа платформада жұмыс жасады. Бізде Microsoft Teams деп аталатын корпоративтік платформа жұмыс жасайды. Сол платформа бойынша мұғалімдер түгелдей қашықтықтан оқыту бойынша жұмыс жасады. Ол үшін оқушылар да қашықтықтан қосылып отырды, ата-аналар да бақылап отырды, сабақтарымыз күнделікті әкімшілік тарапынан қадағаланып отырды. Ол үшін мұғалімдер көптеген онлайн қашықтықтан вебинарларға қатысты. Яғни осы қашықтықтан оқыту кезінде сапалы, саналы білім беру жүйесі үрдісі жалғасты. Ешқандай атарлықтай қиындықтар болған жоқ деп ойлаймыз. Өйткені оқушылардың тарапынан, ата-аналардың тарапынан ешқандай жаңашыл ұсыныстар болмаса ескертулер түскен жоқ. Өйткені біздің дербес білім беру ұйымының атынан сауалнама жүргізіледі жыл сайын. Сол сауалнаманың нәтижесі бойынша көптеген ата-аналар жалпы бүкіл сет бойынша өте жақсы деген баға қойылды. Соның ішінде енді оқушылар да алға ілгерілеу бар және бізге осы қашықтықтан оқыту кезінде көптеген жаңа бір білім алып алдық, өзімізге жаңашылдық аша білдік деп айтып өтті. Енді оқу жылының басталуына бір аптадай уақыт қалды. Бірақ сіздерде әлі анықталған жоқ қанша бала оқитыны. Осы тест тапсыру бойынша айтасыз ба? Біздер осы пандемияға байланысты жылда қабылданатын оқушыларды қабылдау уақыты кейінге сырылған болатын. Барлық санитарлық талаптарды сақтай отырып, біздің мектеп қауымдастығы ата-аналардың арқасында, мұғалімдердің арқасында және әкімшіліктің арқасында ұйымшылдықпен өткіздік. Және енді оның нәтижесі міне осы алдағы аптада белгілі болады. Жылда енді бізде 80
тире 120 оқушы қабылданады. Ол енді өркен грантының қаншалықты бізге бөлінетіндігі жөнінде әзірге бізге ақпарат келген жоқ. Сол ақпарат қалай белгілі болады, содан біздің аталылар сайт арқылы біздің жеке барлық хабарлануды біле алады, немесе оларға міндетті түрде біздің мектептің әкімшілігі хабар соғып, звандап деген сияқты ол хабарды бірден жеткізеді. Сайтты хабарлап өтесіз ба? Сайтымыз біздің akbnis.edu.kz деп аталады, ол сайтты барлық енді аталылар барлығы біледі, өйткені ол кісілер сол сайт арқылы ең басында оқушыларды тізімге енгізген болатын. Қазір енді екінші кезең өтіп жатыр, өркен грантының бөлінуі жөнінде. Жалпы тізім уже белгілі. Тек қана енді грант кімге иеленді, сол жөнінде ғана ақпарат келуді күтіп отырмыз. Ал енді әттеген ай деп балы жетпей қалған оқушылар мысалы қатты қалап тұрса, ақыл оқу мүмкін бе сіздерде? Егер де екінші кезеңге өткен оқушы болатын болса, ол оқушы міндетті түрде, ақылы түрде біздің мектепке қабылдануға құқығы бар. Бар ондай мүмкіндік дейсіз ғой. Жалпы енді оқушылар арасынан сұраныс көп пе сіздерде мектеп? Не береді оқушыларға? Өте жақсы сұрақ. Біздің жалпы мектеп жөнінде көптеген ақпараттар бірнеше жыл бойы беріліп келеді. Оқушылар енді Біріккен ұлттар ұйымының 15 тұрақты даму мақсаттары бар. Сол мақсаттарын күнделікті сабақта игеріп отырады. Ол мысалға қарапайым кедейшіліктен құтқару, ауыз судың қамтамасыз ету, экология, инфраструктура, әртүрлі сондай бір 15 дағды бойынша оқушылар біздің мектептің миссиясын бойына сіңіре отырып, дамып мектепті бітіріп отыр. Яғни осындай 15 дағдыны бойына сіңіре білген оқушы ол өмірде өзінің орнын әлбетте таба алады деп есептейміз. Біздің мектеп оқушыға осындай бір қажеттіліктерді ең бастысы сапалы білім, екінші миссия бойынша оқушылар өздерін еркін үш тілде меңгеріп шығады, және мектеп қауымдастығы оқушыларды болашақта да хабарласып, оларға үлкен, яғни тығыз қауымдастықта әрекет етіп отырады. Біздің мектеп сондай ақ оқушыларға жан-жақты конференцияларға шығып, бағдарламаларға шығып, немесе олимпиадаларға қатысуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар біздің мектепті оқитын оқушылар енді ең басы халықаралық МЭСК емтиханын тапсыру арқылы көптеген шетелдік жоғары оқу орындарына, соның ішіне алғашқы 50-лік топқа енген, тіпті университеттерге де түскен біздің оқушыларымыз бар. Сонымен біз мақтанамыз. Осындай мүмкіндіктеріміз бар. Енді жылдан жылға біздің мектебімізде келетін оқушылардың сұранысы ата-аналар тарапынан, оқушылар тарапынан өте жоғары. Биыл да бізде жоғары көрсеткіш көрсетілді. На пандемия жағдайына байланысты біздерде енді қорқыныш болды. Міндетті түрде оқушылар саны аз болуы мүмкін деп, дегенмен де ата-аналар енді білім қажет болғандықтан, біздің мектептің 8 жылдық тарихында көптеген енді жетістіктерін көріп, естіп отырып, ата-аналар әлде де сұраныс беруде, мектепке келуде оқушылар. Биыл енді ата-ананың да оқушының да бойында үрей жүрген шығар, қалай оқимыз деп. Жалпы енді осы алғашқы 90-да қандай байланыстар орнатпақсыздар сіздер оқушылармен? Біздер сол Microsoft Teams корпоративтік платформасымен жұмыс жасауды жалғастырамыз. Кураторлық өзінің кураторлық қызметтерін жалғастыруда, психологтар өзінің психологиялық бағыты бойынша жұмыстарын жалғастырады. Мұғалімдер енді күнделікті сапалы, өте қызықты, қарқынды, жаңаша форматтағы ерекше сабақтарды дайындайды. Өйткені бұл 20 минуттық сағаттар оқушының санасында мәңгілік қалатындай іс-әрекеттер істеледі деп есептеймін. Жаңашылдықтар әлде де оқушыларды күтеді. Онлайн форматта олимпиадалар ұйымдастырылады. Бүкіл пәндер бойынша, тек қана математика пән емес, сондай-ақ онлайн әртүрлі викториналар ұйымдастырады. Тіптен қашықтықтан оқытылу барысында бізде былтыр
оқу жылы деп атап өтек, енді 19-20 оқу жылында көптеген олимпиадалар, қашықтықтан оқыту бойынша апта сайын жобалар ғылыми жасалып отырды. Оқушылар енді бос уақыты болған жоқ деп есептеуге болады. Рахмет, жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Құрметті көрермендер, осымен бізге берілген эфир уақыты аяқталды. Студияда қонақта болған Назарбаев зияткерлік мектебінің мұғалімі Жанар Талапбекқызы болды. Сұхбатты жүргізген Жұлдыз Мерханова. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Бағдарламаның бас серіктесі КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.